Сәлем, достар! Бүгін мен сізге дәмді икраны қалай дұрыс тұздау керектігін көрсетемін. Бұл дүкеннен сатып алынған радужный форель балығының икрасы. Оны тұздау қарапайым болып көрінеді, бірақ арнада бейне түсіретін және көрсететін адамдардың 90%-ы қателіктерден аулақ болуға болатын нюанстар бар. Мұзатылған икра болса, оны толығымен жібітпеуге тырысыңыз. Сонда бәрі бұзылмайды. Бұл сөзсіз әлде қайда дәмдірек болады. Дүкенде, банкаларда сатылатын икрадан да дәмдірек. Менде 2 радужный форель икрасы бар. Мұзатылған балықтан икраны алып, холодильникке қойып, ерігеннен кейін аламыз. Сосын тұзды суды дайындаймыз. Осы жерде көптеген адамдар қателесетін маңызды мәселе. Икраны кранның суына мүлде жууға болмайды. Мен тұзды су дайындап жатырмын. Қанша тұз қосу керек? Біріншіден, кем дегенде 2 есе көп салу керек. Сіз үйдесіз, сіз бір жақта балық алып жатқан жоқсыз, сапарда емессіз. Біз тұзды көбірек қосуымыз керек. Бұл тұзды суға кез келген ұсақ ірі тұз бола береді. Оның қоспасыз болуы маңызды. Ол да таза болу керек. Оның құрамында йод, теңіз тұзы болмау керек. Ол мүлдем жарамсыз болады. Бұл жерде таза су, таза тұз, таза қол және таза ой деген сияқты ғой. Достар, бұған қанша тұз себу керек деген сұраққа шамамен 1 литр суға 350-400 грамм тұз саламыз. Тұзды суға саламыз, ертеміз, саламыз, ертеміз. Қайнаған суда тұздың еруін тоқтатқанша қапты мөлшерде қоямыз. Көрдіңіз бе, түбінде тұз бар. Ол жай ериді. Егер ол ермесе, бұл тұзды су дайын дегенді білдіреді. Оны 5 минут қайнатамыз, содан кейін оны толықтай суытамыз. Енді таза ыдысқа манаға тұзды суымызды құямыз және үстіне бірге бір қайнаған және таза суыған суымызды құямыз. Ал енді осы кезде адамдар үлкен қате жасайды. Көптеген адамдар кран суымен жуады. Бұл жерде, достар, суық немесе ыстық суымен емес. Бұл бізге жарамайды. Икраны алып, тұзды суға салып, жақсылап жуамыз. Икраны жақсылап жуып болғаннан кейін таза ыдысқа салып қоямыз. Суды байқап қарасаңыз, ақ-пақ болып кеткен жоқ, жай ғана қызыл болып тұр. Осындай тор қажет болады. Мен теннистің торын алдым. Қысқасы, достар, кішкентай нәрсе керек. Оны тазалап жуып алдым. Барлығы таза және стерильді болу үшін оны тек үстіне тұзды су қоямыз. Осылай жай қозғалыспен жасаймыз. Икра жарып кетпейтін етіп барлығын дұрыс жасаймыз. Бірақ бірнешеуі ғана жарып кету мүмкін. Дәл осылай біз тегіз деп барлығын жасап шығамыз. Қажет емес пленканы алып тастаймыз. Міне, мен барлығын алып болдым. Осындай сорпа сияқты болып тұр. Енді бірінші жууды бастаймыз. Үлкендеу кастрюльге икраны саламыз. Үстіне кішкене тұзды судан құямыз. Және жақсылап араластырамыз. Бұл бізде бірінші жуу. Осы кезде байқап көріңіз, икрадан қалған пленканы кран суымен жуатын болсаңыз, осындай болады, су ағарып кетеді. Енді икраны душлаққа сүзіп аламыз. Барлығын құйып, қалған суын төгіп тастаймыз. Барлығын сүзіп, құйып аламыз, бізде осындай икра шығады. Үлкендеу кастрюльге икраны саламыз, үстіне тұзды судың барлығын құямыз. Сонда бізде бір уақытта жуу да тұздау да болады. Осылай 5-ке дейін санап араластырамыз және суын төгіп тастаймыз. Бізде икра кішкентай болғандықтан тұз тез сіңеді. Енді суды душлаққа құйып, тағы да сүзіп аламыз. Енді осындай мәрлі сияқты сет ішіне мата аламыз. Достар, мәрлі қарапайым болу керек.
кезгелген болады, тек стерилді емес. Дәрханада сатылатын түрі жарамсыз. Оның иісі дәрі сияқты, ол бізге қажет емес. Икраны матаға саламыз. Жарылған икралар матаға жабысып қалады, кеуірлері қалады, бірақ содан кейін біз оны қолымызбен жай ғана ала саламыз. Кеуіп қамас үшін бетін жабамыз және суы ағуы керек, салқындау жерге қоямыз. 5-6 сағат тұруы керек. Қазір қыс мезгілі болғандықтан оны бөлме температурасында терезені алдына қоюға болады. Көріп отырғаныңыздай ештеңе қалқып кетпейді, ағып кетпейді, біріктілмейді. Өте тамаша болып шықты. Жарайды достар, енді үй жағдайында қызыл экраны қалай дұрыс тұздау керектігін білдіңіз. Бұл қиын емес, тіпті мұздатылған форель балығын қолдансаңыз да жақсы нәтиже алуға болады. Менімен болғандарыңыз үшін рахмет. Өз ойларыңызбен комментарияда бөлісе отырыңыз. Келесі видеода кездескенше.